Қайырлы күн. Армысыздар. Ольга, өзіңе арнап керемет бір тосын сый дайындап қойдым. Қандай? Беруге болады ғой. Әлбетте болады. Даусаған. Бұл не? Театрдың билеті ме? Айдын, рахмет, қайдан біліп қойдым мен театрға барғым келіп жүргенімді. Оля, өйткені бүгін рухани келісім күні. Сондықтан өзіңе бір ерекше сыйлық жасағым келген. Үлкен рахмет саған. Иә, театрдың көрерменге рухани нәр сыйлайтын өнер ордасы екені рас. Өз басым театрға барсам, жаным рахаттанады. Онда келістік, бүгін жаңа қойылым соған бірге барайық. Әрине десе де Айдын аталмыш театрдың ашылу салтанаты керемет өтті деп естідім. Әттең бара алмай қалғаным өкінішті. Оля, оған көңіліңді түсірме, өйткені әртесіміз Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрының жаңа маусымының ашылу салтанатына қатысып, көрермендерімізге арнайы бейнесюжет әзірлеген болатын. Қазір соны көруге шақырам. Ал көрейік олай болса. Рахмет әртістер, армысыздар, көңіл толқынының құрметті көрермендері. Бүгін біздер Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театрының 70 жылдық мерекесін тойлау үстіндеміз. Бүгін театр фойесі әдеттегідей емес, ерекше безендірілген, біздер дәл қазір қонақтарды күту үстіндеміз. Олардың арасында біздің тұрақты көрермендеріміз, және де театр танушы ғалымдар, ақындар, жазушылар, және де театрымыздың, жалпы театр өнерінің ақсақалдары Есмұхан Обаев бастаған Асанәлі Әшімов сынды көптеген қонақтар осы жерден кездестіретін боламыз. Ал дәл қазір біздер фойеге үңіліп қарайтын болсақ, бүгін фойе әдеттегідей емес. Өздеріңіз көріп отырғандай, бұл жерде театрдың тарихынан сыр шертетін құнды жәдігерлер, құнды костюмдер, өздеріңіз көріп отырғандай суреттер тарихтан сыр шертетін орналасқан. Осының барлығын толық таныстырып беретін театрдың мұражай қызметкері Гүлназ Теменоваға сөз берейік. Ең көне жәдігер балалар театрының негізін қалаған орталық комитеттің қаулысы болып есептеледі. Одан кейін алтын кілт қазақ труппасын ашқан 4-ші шілдедегі Толстойдың шығармасы. Енді мен мынау сол жағымызда орналасқан құнды дүние деп ойлаймын. Керемет бір костюм көріп тұрмын. Бұл костюм осы театрға тиесілі ме? Әрине тиесілі. Бұл Ғабеңнің Ақансер Ақтоқты спектаклінде Ақтоқтының костюмі. Бұл Ақтоқтының ойнаған Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Райхан Қалиолдина, режиссері Райымбек Сетметов. Көп рахмет. Мінекей құрметті көрермен, біздер ең құнды деген жәдігерлермен таныстық. Ары қарай театрда қандай қызықтар болады екен? Бірге тамашалайық. Иә, құрметті көрермен, фойеде орналасқан мұражайды тамашалаған біздің қонақтарымыз дәл қазір сахнада өтіп жатқан біздің театрымыздың болашағын бағдарлап өткеніне сараппен қарайтын республикалық ғылыми практикалық конференцияның қонағы болып отыр. Бұл біздер қазір сахнаның үстінен қарап тұрмыз. Сахнаны қарап отырмыз. Ал сахнаның артында қандай жағдай болып жатыр? Бірге тамашалап көрейік. Әйгілі неміс ойшылы Томас Ман, театр тобырды халыққа айналдырады дейтін болса, театр үлкен мәдениеттің ордасы екенін біздер жақсы білеміз. Шыныменен драматургтың шығармасынан бастап суретшінің еңбегіне дейін бағаланатыны сөзсіз. Бұл үлгі, яғни Абай спектаклінің үлгісі дәл осылай сахнада да жасалынады, және де осы жерге актерлар шығатын болады. Ал актерлар әсем боянып, және де әсем киініп шығуға, шығармаға байланысты киініп шығуға міндетті. Дәл қазір біздер киім тігу цехының жұмысымен танысайық. Саламатсыздар ма? Көңіл күйлеріңіз қалай? Мерекелік көңіл күй. Жылына 6 спектакль план бойынша театрға беріледі, соны 6 спектакльдің бәрін шығаратын. Біздің олда шығады сол спектакль. Біздің тігін бөлімінде 4 адам жұмыс жасайды. 3 тігінші, 1 меңгеруші. Соның ішінде ең көп жылдар бойы жұмыс жасап келеатқан Роза Құрбанова қызымыз. Одан кейін Фируза Тұрсынбаева. Жанна деген жас қыз жақында келді бізге, заведующий закройщица болды. Көп-көп рахмет, Бекзат апай. Иә, құрметті көрермен, біздер театрымыздың бір ғана бөлігімен ғана таныстық. Ал сахнада актерлар әдемі болып киініп шығу үшін, жалпы тек қана әдемі болып жүру үшін қаншама цехтар жұмылдырылып, қаншама цех жұмыс жасайды. Біз балалар театрымыз, біз ерекше театрымыз, басқа театрлардан бөлекпіз. Біз осы театрға келетін балаларды тәрбиелейтін алғашқы мектебіміз. Сондықтан да
осы функцияны атқаруда былтырдан бері бастаған әрекетіміз әрбір маусымды жаңа балаларға арналған премьерамен, жаңа спектакльмен күндіз ашуда, кешкісін үлкендермен, жастарға арналған дүниемен екінші премьера. Енді биылғы театр өзінің шымылдығын маусымда қандай жаңа премьерамен бастайды? Бұл халық ертегісіне құрылған ай мен күн ертегісімен премьераны ашамыз да, екіншіміз Шекспирдің «Бір сен үшін тудым», Ромео Джульеттасының қазақшаланған «Бір сен үшін тудым» атпен осы екінші премьерамыз болады. 71-ші маусымда да театр көрермендерін, жастарды да, балаларды да таңғалтуды тоқтатпайды. Олай болса, жас достар, келіңіздер, театрдың есігі сіздер үшін ашық. Бұл театр күннен нұрлы шапағы жаныңызға қуат беріп жатады. Бұл театр біздер үшін мәңгілік Бағдат, Мысыр, Мекке, Медине шаһары. Қоғамдағы сананың қалыптасуына ықпал ететін нәрсе ол өнер, оның жалпы адамзат мәдениетінен алар орны ерекше. Мәселен, театр сымбатты өнердің ішіндегі ең қастерлісі, ал бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жас өспірімдер театрының актрисасы, құрмет орденінің иегері, Қазақстанның халық әртісі Роза Әшірбекова. Қайырлы күн, Роза апай, қош келдіңіз біздің студиямызға. Сіздерге де. Роза апай, енді өзіңіздің Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жас өспірімдер театрында жұмыс жасап жүргеніңізге 56 жыл болды. 58 жыл. Иә, кешіріңіз, 58. 2 жылдан кейін 60 жыл болады. Мерейтой болады, иә. Біз енді бүгін сізді киелі шаңырақтың 70 жылдық мерейтойына орай театрдың құнды естеліктерімен бөлісуге шақырып отырмыз. Ең алдымен мерейтой құтты болсын. Рахмет. Енді театрға алғаш келген кезіңіз есіңізде шығар. Соны бізге айтып берсеңіз. 20-дағы кезіміз ғой. Шіркін-ай. Сонда енді бұл театрда керемет-керемет актерлар қызмет еткен болатын. Айтып кеткім келеді, мынау 70 жылдыққа қарсы. Сол кісілерді атап айтқым келеді. Айтыңыз? Иә. Сол кісілердің жақсылығын көп көрген, тәй-тәй басып келген кезіміз, алып ұшып баяғы, Сәлима Саттарова деген Қазақстан халық әртісі болған. Содан кейін Әмина Өмірзақова апаларыңыз. Енді киносымен де таныс, театрда да таныс. Бәйділда Қалтаев деген қалық әртісі болған. Жамал Бектасова деген қалық әртістері болған. Қосбаева Тамара. Енді бұл жерде ерекше айтып кететін Аққағаз Мәмбетова деген менің ұстазым Әзербайжан Мәмбетовтың апасы Трависка дейді. Қыз баланың да ұл баланың рөлін ойнаған актрисаны Трависка дейді. Мәкіл Құланбаевтар, мысалы Бибізе Құланбаевалар, міне осы кісілер біздің театрдың алғашқы кірпішін қалаған үлкен, дана, ұлы актер деп айтам мен. Енді Қасым Жәкібаев, кинодан да таныс мына театрда. Осы кейінгі жылдары сол Қасым Жәкібаев пен екеуміз қалғанбыз осы театрда. Ол кісі де ол дүниелік болып кетті. Қазір театрдың үлкені сол мен болып қалдым. Әттеген ай деймін, сағынам. Мен ол кісілерді қатты сағынам. Ол кісілердің енді ойнау шеберлігі, ол кісілердің енді сақырына да сөйлеген үндері бәрі әлі көз алдынан кетпейді. Енді сіздердің ұрпақтарыңыз үлкендерді ерекше құрметтеген, ал қазіргі жастар қандай? Қазіргі жастар енді заманына қарай ғой деймін, таңғаласың кейде. Таңғаласың. Ойындарына да таңғаласың. Былай бар ғой енді бәрі ондай емес. Шын сахнада біздер енді бұрын енді мысалы оперный театрда Күләш Байсейітоваларды, Байғали Досымжановтарды тыңдадым мен. Әкем театрында мысалы Қадиша Бөкеева, мына тұрған мінекей Шәкен Аймановтарының ойындарын көргенбіз. Шолпан Жандарбековалардың жаңағы. Шәкен Айманов біздің театрда жас абайды қойған, сонда мен бастаушының рөлін, Тоғжанның рөлін ойнаған. Ал қазір енді үлкен кісілерге рөл бермейді. Иә. Рөл жоқ. Мынау драматургтер жазбайды. Жазса да ылғи жастарға арнап жаза ма, ішінде біздерге арналған. Роза апай, айтыңызшы, осы уақытқа дейін сіздің
жалпы сомдаған рөлдеріңіз біршама өте көп қой. Бірақ барлығын үлкен күште бөлмей қойық. Бірақ дегенмен сіздің жаныңызға жақын бір өзіңіз бір сомдаған рөлді айтып беріңізші. Сәбит Мұқановтың Ботагөзімін, Сәбит Мұқановтың Бәтесімін, Гамлеттің анасы Королева Гертрудамын, Чеховтың Шағаласындағы Аркадинамын, адам аласында Островскийдің Клеопатра Львовнасымын. Ал енді менің жаныма қатты көңілімді неғылған ол Шыңғыс Айтматовтың Арманым әселім спектаклі. Ол Мәскеуге барып, Мәскеудің Кремль сахнасында ойнадық. Оны қойған өте енді керемет режиссер Мен Данук деген болған. Әуезов театрында Әзербайжан Мамбетов болса, сол заманда біздің театрда Мен Данук болды. Сонда Совет үкіметі кезінде бүкіл республикадың бүкіл қалаға барып, сол Мәскеудің, Ленинградтың сыншылары келіп таңдайды спектакльді. Сонда осы жаңағы Арманы мәселімді таңдады. Бес театр бір фестиваль болды. Сонда Ленинград театр, Рижский театр, Мәскеу театр, біздің театр. Сонда үлкен табыспен келдік. Роза апай, осы жерден қызықты сұхбатымыз үзуге тура келеді. Өйткені біздің тілшілеріміз дайындаған керемет сюжетіміз дайын болған екен. Тамашалап алса, одан кейін сұхбатымызды қайта жалғастыратын боламыз. Оның қанатының астынан талай шәкірт түлеп ұшты. Бүгінде олар қазақ сахнасын бағындырған өнер саңлақтары, үлкен дарын иелері, көрерменді өзіне қарата білген халық сүйіктілері. Ұлағатты ұстаз сахна тілінің зергері Дариға Тұранқұлқызының тіл өнерін дамытуға еңбек сіңіріп келе жатқанына 50 жыл толып отыр. Ел игілігі үшін атқарылған еңбек ескерусіз қалмақ емес. Өзімнің осы 50 жылдық шығармашылығыма бір сондай талдау жасап, айналама қарап шәкірттерімнің барлығының пікірлерін көріп, халқыма, еліме бір есеп беруді ұйғардым. Тіл тазалығын сақтай отырып, көркем сөйлеу асқан шеберлікті қажет етеді. Мәселен, республикамыздың әр өңірінен келген жастар түрлі диалектімен сөйлейтіндіктен, болашақ өнер майталмандарын сахна тілінде сөйлету қиыннан қиыны. Бүгінгі кешке сахна сөзінің зергері Дариға Тұранқұлқызына алғысын білдірген шәкірттері мен әріптестері түгелдей жиналды. Бұл Дариғаның алып жүрген объектісі, зерттейтін объектісінің өзінде қазақ театр әлеміне, кино әлеміне де өте ажетті, өте актуалды мәселе. Ол сахна тілі. Дариға Тұранқұлқызы шәкірттері жетістікке жетпейінше ерінбей еңбек етіп жүре беретін жан. Өйткені ол алдында отырған әрбір тәлімгерінің тұлға болып шыққанын қалайды. Бүгінгі кеш иесінің талапты жастарға әлі де берері мен үйретері көп. Әлі де талай өнер саңлақтарын тәрбиелейтіндігіне сенімдіміз. Қадыр артық көрермен, бүгін біздің студиямызда қонақта Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жас өспірімдер театрының актрисасы, құрмет орденінің иегері, халық әртісі Роза Әшірбекова. Жалпы актерлар, театр актерлары қандай болу керек? Қандай шарттарды негіздеу керек? Айта кетіңізші. Бірінші драматургияға байланысты алған пьесаға. Жазылған сценарий, да? Иә. Екінші режиссерға байланысты. Актердің өсуі тек қана осы екі неге ғана байланысты. Біздің заманымызда репертуарлар сондай мықты репертуарларды алғанбыз біздің заман. Сапалы. Сапалы. Орыс классикасында, зарубежный классикаларды да. Шетел. Шетел классикаларын, өзіміздің классика бәрін сол кездерде. Содан кейін заманауи спектакльдер көп болды. Мен өз басым мысалы, Төлен Әбдікіптің «Біз жүйедік» спектаклі. Бір кездері Райымбек, бізде 13 жыл Райымбек Сейтметов Қазақстан халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, сол кісі «Біз жүйедік» спектаклін алып, Райымбек Сейтметов, Пірімжанов, мен үшеуміз ойнағанбыз. Енді ғажап спектакль болады. Мен жаңа бір неге сұрақ сол спектакльді айтын келді. Содан кейін Тақауи Ақтановтың «Махаббат мұңы». Сонда, ләззат поэтессаның
рөлін ойнадым. Есіме түссе, қазір мен сіздерге сол спектакльдің өзінде оқып берсем. Ой, бәрекелді. Келесі сұрағымызда мен сондай болады. Қонаққа де сұраймыз. Қонаққа де, еске түсіріп көрейін. Алданыш. Өміріңнің аяулы шағын алданышпен өткізіп алсаң, ей адамдар, айналайын жарандар, жалғыз минут тыңдаңдар. Мен сендерге көп болды, сыр шертпедім, қазір түгел көкірегім өрт менің. Қазір менің ессі шөлім басталды, еш қайнардан қанбаған. Бір жетсе менің ажаным жетеді, адам қолы жасаған ұяттардан, қалыңдығы осынау сияқты орман, әйтпесе пысықтыққа пысқырмайды. Мендегі қуаттарман. Мен күн сайын теңіз боп ақтарылам, бұлбұл болып шулаймын бақтарынан, көктем жаққа бұлбұлда ұшырамын, жазираның ақ түнек ақпанынан. Басқасынан ажалым жетпес менің, үйткені жауыздықпен шектеспедім. Мен жарақат салмаған семсер едім, өле берсін күншілдер күйігінде. Өз ғасырым өзімнің иінімде, ақ жаңбырлар тоздырған тау секілді, мен тұрамын өзімнің бейгімде деген екен. Сол сияқты осы бейіктен көріне берек бәріміз. Айтқаныңыз келсін. Роза апай, тағы бір сұрағым бар. Негізі өнер адамдары ырымшыл деп айтып жатады ғой. Осы орайда өзіңіз қызмет істеп жүрген театрда қойылым сәтті ойдағыдай өту үшін былай да былай істеу керек дегендей, қандай да бір дәстүрлер бар ма екен? Енді ырымшыл дегенде, ырым деген басқа, енді ол рөлді ойнау, ол айтады ғой, инемен құдық қазалмайсың ғой. Иә. Қиындығы сондай. Рөлді дайындау әсіресе осы мынау театрда істейтін драма әртістеріне өте қиын. Өте қиын. Ол деген ол бүкіл өзіңнің бүкіл жан дүниеңмен беріліп ойнамасаң, көрерменді еш уақытта да көрермен үшін емес, өзіңнің өнерің үшін, өзің үшін, өзің өнерің үшін, өнеріміз үшін шын беріліп ойнамасаң, оны ешкім қабылдай алмайды. Бәрін көріп тұрады. Бәрі көрініп тұрады. Өтірік ойнағаның да көрініп тұрады. Әлгі бейтіп қана ойнай салғаның да көрініп тұрады, шын беріліп ойнағаның да көрініп тұрады. Мықты актерлар, трагедияны көп ойнаған актерлар көп өмір сүрмейді. Олдай да бар екен. Ол бұрын совет үкімет кезінде айтатын. Сондай орыстың керемет-керемет актерлары, мысалы, ерте кетіп қалды. Мысалы деймін де, бізде де солай. Бізде де солай. Шын беріліп ойнаймыз біздер. Сақнада солай, өзіміз солай, солай қалыптасқан. Яғни? Режиссерлер солай қойған. Айтатын, бізде Добронравов деген Мәскеуден келген режиссер болды, үлкен кісі. Көз, көзің дейді, Розочка. Куда ты смотришь дейтін? Көзің қайда, көз керек сақнада. Сосын әпшіні, актермен. Сіздермен бұлай қарым қатынас болмаса, шынайы ненің ойынның бәрі сол қарым қатынастан шығады. Келсек. Актеріңіз, мысалы, дұрыс ойнамай тұрсаң, дұрыс сөйлемей тұрсаң, оның бәрі саған не қылады, кедері болады. Әсер етеді, иә? Яғни, ырымға сенудің қажеті жоқ, тек қана еңбек, 100% еңбек. Өзіңе сен, бірақ енді сақнаға шыққанда бісміллә деп шығамыз енді. Аллаға сеніп. Иә, Роза ханым, бүгінгі біздің бағдарламамызға келіп, әсерлі сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз. Енді шын мәнінде өзіңіздей талантты жанды көру біз үшін, Оле үшін, екеуміз үшін арман. Әрине, сол арманым жүзеге асып, міне өзіңізбен сұхбаттасып отырмыз. Ең бастысы, сізден алған шәкірттеріңіз биіктен көріне берсін. Рахмет. Рахмет шақырғандарыңызға, сұхбат алғандарыңызға. Сіздерге де үлкен-үлкен табыс тілеймін. Бүкіл қазақ еліне де, өзіміздің өнерге де, әсіресе өзімнің театрыма. Рахмет. Құрметті көрермендер, ал көңіл толқыны бағдарламасы ары қарай жалғасады. Хабар арнасы қосулы болсын. Елордада осыдан 5 жыл бұрын елді бірлікке, ынтымаққа шақыру мақсатында құрылған Ұлы дала қырандары халықтық қозғалысының мерейтойы аталып өтті. 5 жылдың ішінде біз біраз шараларды бастамашалар болып отырмыз. Ең негізгі біздің ұранымыз бірлігі мықты ел озат деп аталады.
Ал мақсатымыз туған отанға адал қызмет істеу. Ұлттық құндылықтарды ұлықтау, ұлы дала мәдениетін жаңғырту, жастарды ерлікке, батылдыққа, отансүйгіштікке, ержүректікке тәрбиелеу. Республика көлемінде қарқынды жұмыстардың жаршысы, жарқын істердің ұйытқысы болып келетін қырандар қозғалысы осы 5 жыл ішінде атқарылған істі қорытындылады. Қозғалыспен үздіксіз қарым-қатынаста болып келетін түрлі сала үздіктері 5 жылдық салтанатты шарада арнайы марапатқа ие болды. Оның ішінде ұлттық тарих, мәдениет пен дәстүрді насихаттауға қосқан үлесі үшін Хабар агенттігіне де арнайы сыйлық берілді. Хабар агенттігі биыл құрылғанына 5 жыл болып отырған ұлы дала қырандары атты патриоттық қозғалыспен өте тығыз жұмыс жасайды. Осыдан бірнеше жыл бұрын жасалған Жігіт Сұлтаны, Аймақтар Аламаны деген үлкен республикалық патриоттық телевизиялық жобаларға бұл кісілер қолдаушы ретінде, демеуші ретінде көмек көрсеткен болатын. Бұның барлығы ұлы дала қозғалысының тек өздерінің жасап жатқан күнделікті жобаларынан бөлек, республикалық арналарда шығып жатқан, қазақстандық көрерменге арналып жатқан рухани патриоттық дүниелерді қолдайтындығының басты бір белгісі. Бұл Хабар агенттігіне оның құрамына кіретін 4 арнаға артылған үлкен сенім қоғамның, зиялы қауым өкілдерінің берген бағасы деп білеміз. 2011 жылы аталмыш ұйымның алғашқы құрылтайына 205 делегат қатысып, қуатты қозғалыс өз жұмысын бастаса, бүгінде қоғамдық мәдени әлеуметтік қозғалыстың 16 облыста өз филиалы бар. Сонымен қатар, 5 жыл ішінде тарихта аты өшпес тұлғаларға ескерткіш қойған қырандар бүгінде ұлы дала даңқына арналған мұражай салу бастамасын көтеруде. Эфирде көңіл толқыны бағдарламасы. Канадалық театр әрі кинорежиссер Роберт Лепаж адам бүгін театрға ертең адам болып қалу үшін барады. Өйткені театрдағы әр қойылымның астарында өзіндік сахнаға түйір ой жатады деген екен. Иә, рас, ал қойылымның сәтті шығуы ұжымдық қажырлы еңбекті талап етеді. Режиссердің тапсырмасы, актердің образды алып шығуы және қоюшы суретшінің жұмысы бір арнаға келіп тоғысқанда ғана меніңше қойылым оны тамашалаған көрермендерді ерекше әсерге бөлейді. Иә, Оля, сөзінің жаны бар екен. Келесі қонағымыз сенің бұл пікіріңмен толықтай келіседі деген ойдамын. Ал бағдарламамыздың екінші мейманы Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жас өспірімдер театрының қоюшы суретшісі Серік Омаров қайырлы күн, Серік мырза, студиямызға қош келдіңіз. Ал театрдың мерейтойы құтты болсын. Рахмет. Серік мырза, жаңа ғана Роза Әшірбекова ханым өзіңіздің театрыңызда жұмыс жасайтын керемет дарынды актриса біздің бағдарламамызға келіп, мерейтойға байланысты қойылатын жаңа қойылымдар туралы айтып берген болатын. Енді бізге қызық болып тұр. Осы қойылымдарда қандай ерекшеліктер болады? Қандай мүмкін жаңа технологиялар қолданылады? Шығармада автордың айтатын емес, автордың не ойлағанын елге көрсете білу. Соны халыққа жеткізе білу. Соны біз режиссер екеміз ақылдаса отырып, оны сызба жүзінде, қағаз жүзінде жасаймыз да, оны жеткізетін әртістер болады. Біздің жаңағы сызбамызды халыққа жеткізетін, біздің ойлаған ойымызды толығымен жеткізетін әртістер. Ең бірінші жаңағы айтып отырғандарыңыз дұрыс, өйткені ол сызба жүзінде ол қағазда ғана түсірілетін нәрсе. Ал енді кейіннен ол жасалынып, әрбір цехтарға бөлініп, бутафор цех, художник цех дейді, көркем сурет, тігін цехі, аяқ киім цех, бастан аяққа дейін тігіліп, әртісті толығымен киіндіріп, сахнаға шығарып, сахнаның киімін түгелімен жасап, толығымен жасап, халыққа көрсету. Сонан кейін көрермен одан не алатын, көріп өткен кісі тек қана сахнада ойнаған әртіс емес, ана артында тұрған декорация, үстіне киім, неге ол көк киім дейді, неге ол сары көйлек кимеді деген сияқты ойменен түсініктемен кету керек. Аға, мынау қазір кезде театрдағы қойылым кезінде мынау үшті технологиясы жайлы естіп білгенім бар. Бізде Қазақстанда театрда осы технология қолданылып жүр ме қазіргі таңда? Осы болмаса да мүмкін басқа бір технология. Жоқ, бұның енді алдыңғы жобалар жасалынып жатыр. Өйткені 3D-ні біз толығымен қолданып жатқан жоқпыз, 3D-ні.
бізде қазір проекторлармен, көлеңке театрлармен жаңағы, мысалы, судың толқынын, немесе жаңағы мұз айдынды, немесе жаңағы өрт шығып жатқан, немесе таудың құлап жатқанын бәрін көрсету бізде қазір. Оның бәрін проектор арқылы көрсетіп жатырмыз. Енді мұзды, суды, толқынды бізде қазір қолменен, мысалға үшін жаңағы теңіз жағалай жүгірген тарғыл төбет деген спектакль қойдық. Сондағы судың толқынын жан жақта отырып материалменен астынан жел үрлейді, толқын қылып жаңағы мата арқылы беруге тырыстық. Сахнадан түстер арқылы, түстер арқылы және ана судың толқынын, жаңағы матаның толқыған несін, толқынын көрерменге ол су сияқты болып көрінеді. Ал енді сахнада жаңағы мұзды беру үшін сахнаға мұз айдын, енді ол басқа мемлекеттерде жасалатын шығар, бізде мұз айдын жасалынбайды сахнада. Мұзды біз жаңағы қарапайым қолмен жасағаннан кейін фанерді бояп, мұз сияқты кәдімгі көгілдір қып бояп, соның үстінде енді конькимен емес роликпен жүретін қылып жасады. Мына сонда ана сахнада коньки аяғына байлау теуіп жүрген сияқты болып көрінеді. Көрерменге солай жеткіздік. Жалпы аға, бір қойылымның сахнасын дайындау үшін, безендіру үшін қанша уақыт керек? Енді оның безендіру үшін сахнаны ең аз дегенде бір 2 ай, 3 ай уақыт кетеді. Өйткені оның жаңа сызбалары жасалынады, оның әр қайсының бөлек-бөлек бутафор цехына бөлінеді, аяқ киім цехына бөлінеді, киім тігіледі. Әрбір әртіске жеке-жеке киім, ол қонымды болу керек, ол ыңғайлы болу керек, ол аяғына ыңғайлы болу керек. Жаңағы ұстайтын бутафор заттары болады, олардың бәрі ыңғайлы болып жасалыну керек болады. Сахнада мысалы кесені қойып қойсаңыз, ол құлауы мүмкін, сынық қалуы мүмкін, сахнада көрініп қалады. Сондықтан оның бәрін жаңа қағаздан немесе басқадай бірнекемен баламасын жасауға тырысамыз. Мынау ендағы сіздің жалпы игеріп жатқан мамандығыңыз, қою суретші мамандығын, бірі түсінсе бірі түсінбей жатады, енді жастарға қызық болсын дегеніміз ғой. Бұл мамандыққа қалай келдіңіз? Не түрткі болды бұл мамандыққа келуге? Енді бұл мамандыққа мен 2-3 класстан бастап, мен туғаннан бастап деп айтқаным өтірік болар. Мына біздің ауылда өстім, Семей қаласы Ақсуат ауданында. Біздің районда жаңғыз дом культура болды, соған мәдениет үйі. Кешіріңіз. Сонда мына Семей театрынан бірінші рет балалар театры кеп, 2-ші класта көріп, жаңағы судың қалай шығарғанын, ненің жасаған, фокус жасаған кісілерді көріп, өзім соған қызықтым. Соны жасауға, соны қайталауға, соны суретін салуға. Сонан 83 жылы осы Алматыға кеп, көркем сурет училищесіне түстім, соны бітірдім. Соны бітіргеннен кейін 88 жылы осы Ғабит Мүсірепов театрына жол тарттым. Ол кезде жастар мен балалар театры деп аталатын. 92 жылдан бастап Ғабит Мүсірепов театры болды. Керемет. Аға, биыл театрдың мерейтойы, яғни 70 жылдығы, ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына қатар келіп отыр екен. Осы тұспа-тұс келіп отыр. 25 жылдыққа театр қандай да бір шаралар өткізе ме? Әрине, осы 14-ті күні театрымыздың 70 жылдығын атап өтейік деп жатырмыз. Бұл үлкен той, Қазақстанда болатын той. Өйткені жасөспірімдер балалар театрының тұңғыш рет 70 жылдық тойы бұл. Соны 56 жылдан бастап келе жатқан біздің театрдың тарихы өзі жеке, драма театрдың тарихы өзі бір бөлек. Біздің театрымыздың енді балалар театры болғаннан кейін балаларға арналып қоятын спектакльдерді көбірек қоюға тырысып жатырмыз. Биылғы жылдың өзінде 3 балаларға арналған қойылым дайындап жатыр. Бүгін 18-і күні, яғни сиясы кеп деген, қазір менде тұңғыш рет қойылайын деп отырған Ай мен күн деген Мұрат Ахмановтың режиссері балаларға арналған спектакльмен ашылайық деп отырмыз. Керемет. 70-ші маусымы. Енді 70-ші маусым табысты болсын, сәтті болсын. Амин. Және де театрға келушілердің қатары күннен күнге тек қана арта берсін. Айтқаныңыз келсін. Серғазы сізге рахмет. Қымбатты көрермен, көңіл толқыны бағдарламасы өз жұмысын осы жерден аяқтайтын болады. Ертең дәл осы уақытта хабар арнасы қосулы болсын. Болашағымыз бірлікте екенін ұмытпай қағайын.